түлкі мен маймыл бір күні түлкі жорытып жүріп қақпан үстінде өліп жатқан бір балықты көреді түлкі балықты құйрығымен сипап тартып қарайды бірақ қақпаннан шығара алмайды балық үлкенірек екен түлкінің құйрығының қуаты келмейді Балықталып алып жей алмай ызаланып жолмен жортып келе жатса түлкінің алдынан бір маймыл ұшырайды түлкі маймылды көріп басын төмен салып құйрығын бұлғаңдатып еркелеп ыржаңдап күліп сәлем берді маймыл сәлемін алып жол болсын түлкі би бұрын мұндай құрмет қылмаушы едіңіз енді қалайша құрмет қылдыңыз дейді сонда түлкі айтады сүйінші беріңіз патша сыйламаққа келдік көп аңдар көп жандар кеңес қылып ет, арамыздан патша сайлаймыз деп маған ақыл салды сенің білімің көп еді осы кеңесіміз мақұл ма деді мен айттым менен маймылдың білімі көп адамзатқа ұқсайды дедім менің тілімді алсаңыздар маймылды патша сайлаңыздар үлкен кішіміздің жайымызды білер әділетсіз іс қылмас дедім егер арыстан патша болса оның күші көп өзіне ықтияр деген соң ойына келген сыңғылар, жазықты жазықсызға қарамай нашар жандардың барлығын қырып тастар алдына ешкім арыз ете келе алмас әулетімен құртып жіберер дедім жиылған көп жандарға менің ақылым құп болды түлкі бидің ақылы табылған ақыл деді патша сайламаққа арыстан жарамайды екен бәрімізге зиян келтіреді екен маймылды патша сайлайық нашардың сөзін айтар адамзатқа құсаған әділетті ақылы көп шығар тез тауып келіңіз деді сіздің қайда екеніңізді білмей жан жануар тұс тұс жаққа қарап іздеп кетті бәрінен бұрын сізге келіп мен жолықтым құрмет қылып тұрғанымның мәнісі осы еді дейді маймыл бұл сөзге қуанып түлкінің аузына қарап миық тартып күліп мақұл қалғын атса, патшалықтан несіне қашалық әлім келгенше әділетпен іс қылармын түлкі сенің жақсылығыңды ұмытпаспын келіннің бетін кім ашса көзіне сол ыстық деген сүйінішіңді оңдап берермін қолыма билік тиген уақытта сенің айтқан сөзіңді жерге тастамаспын жүргін бастағын дейді түлкі біраз жерге бастап келді де манағы қақпа мен балыққа жақындаған уақытта тоқтап тұра қалды маймылға қарап әй патша бір арзым бар менің қарным аш енді еш та қатым қалмады сіз бір дуа қылыңыз мен Ау, мен десем құдай қабыл қылар бір тамақ табылып қалар дейді сонда маймыл өз тілімен дуа қылды түлкі Ау, мен деп алдыңғы екі аяғын көтерді дуа қылып болғаннан соң түлкі маймылды бастап бір қырдан қылт етіп шыға келгенде манағы қақпанға қойған балыққа жолықты сонда түлкі маймылға айтты сіз дуа едіңіз мен аумин деп едім сонымыз қабыл болған екен даяр тамаққа жолықтық өлмесін деген құлға өлі балық жолығар деген осы міне жеңіз дейді сонда маймыл қарным ашты деген едің өзің ғой мен бүгін аш мен бүгін аш жемесем де қуанышыммен қуанышым ақ тоқпын дейді түлкі әй маймыл патша егер алты күн аш жүрсем де астың алдына әуелі сіз татпай қайтып жеймін би патшасынан бұрын ас аш жемейді ашта болсам әдепсіз тамақ жемейтін білімді бидің баласымын дейді сонда маймыл қақпанға қарап аяғын бір басып еді сарт етіп аяғына түсті қақпанның серпуімен балық ыршып барып басқа жерге түсті түлкі қағып алып жеді сонда маймыл ойлап тұрып патшалықтан кештім пәледен аяғымды құтқар деп түлкіні сөкті сонда түлкі әй маймыл әр ойыншы едің ойнап айтасың ба шындап айтасың ба амалды сөкпе абыройды төкпе арыстаннан сені жақсы деп келгенімде ақвалың осы ма аяғыңнан ұстаған қақпанды көре алмай жынырды ма аузыңнан аш ащы сөз шығат, алуан алуан екі бақ бар бірі бастан қонады екіншісі аяқтан қонады маймыл еке мәнісі осылай болады аяғыңнан қан ақса да отыр аузыңнан қақса да отыр тепкілесең кетпейтін темір бақ қонды қақпанға сені патша қылдым қайыр қош аман бол патшалығың баянды болсын деп жөнеле береді